Дәл осы бағдарлама қабылданғалы бері 20 жылда әлемнің 33 елінде 6015 қазақстандық жас білім алды. Олар түрлі салаларда жұмыс істейді. 27% мемлекеттік органдар мен мекемелерде, 6% ұлттық, 64% қазақстандық компанияларда қызметте. Ал 3% халықаралық және үкіметтік емес ұйымдарда еңбек етеді. Қазір 3000-ға жуық стипендиат шетелде түрлі мамандықтар бойынша білім алуда. Осы 20 жылдың ішінде мыңдаған жас азаматтар үздік шетел білімін алды. Президентіміздің арқасында осындай жақсы білім алғаннан басқа жақсы өмірлік тәжірибе алдым, жаңа достар таптым.